ма? Жолдан. Ал осы Тасыдан келе жатыр ғой бәрі, Тасыдан. Тойдан келе жатыр. Алла күш қуат берсін. Түс көргендей болды. Тасты сізбен жас деген ғой. Өзіміз ол. Сіздің батаңызды алайық деп келдік қой. Тастың сіз баурап. Қолым тоңып Тоң қалыпты қатты дейді. ғой дейді. Төреғали сөйтіп салқын жүрек Апа, Сұлухан апаның немересі Сұлухан апаның Зарина. немересі Зарина. Марат. Марат Мараттың Омаров. қызы. Марат Омаровтың қызы ғой. Сұлухан апаның Сұлухан немересі. апаның немересі. Қайрат Нұртас жас апа десең. Сұлухан апаның немересі. Зарина. Марат Омаров. Мараттың мамасы ғой. Қаяқтан келесіздер, кімсіңдер? Не алып жүрсіңдер? Тасының тойынан келе жатыр ғой, Тасының тойынан. Мама, батаңызды беріп жіберіңіз. Бәрі Тойдан балапандарыңызға. келе жатырмыз. Тойдан келе Тойдан келе жатыр, бата беріп жіберіңіз. Сіздің батаңызды алайын деп келді. Сіздің батаңызды алайын деп келдік. Я Құдай, Алла, әруақ қолда бір Алла жар. Я Алла, ата тілегендердің ниетін қабыл ет. Жақсылық бер, жаманшылық көрме. Қайда жүрсіңдер, аман жүріңдер. Жортқанда жолдарың болсын, Қыдыр алейхиссалам шылауларында болсын. Жаманшылық көрмей, не ойласаңдар, ойыңдағылар бола берсін. Үйден басқа жақсы болды. Жарқырай беріңіздер деңіз. Жарқырай беріңдер, жарқырай, жадырай бер. Алладан не тілесең, сол тілектерің қабыл болсын. Айтқаныңыз келсін. Аманшылық болсын, жаманшылық болмасын. Ұрпақтарыңызды салиқалы болсын. Баяғыда бірге жүретін едік тойларда деп сағынып келіп жатыр ғой бала. Қазір жарамай қалды ғой. Алматыда. Аман. Қолын қолын алсын, апам қолын алсын. Келесіңдер де бірден сұрайсыңдар деп қойса. Папа сұрайсыңдар деген. Папа сұрайсыңдар. Сіздікі ма? Сізге жүрек болсыншы. Бекерден бекер айтты. Ойбай, анасы. Анасы. Жүрегім менің. Менің жүрегім сізге. Апаның жасын берсін сіздерге, жолын берсін. Осы апай. Қыдырдасын, көптен келсін, кемтік толсын, төрт тілелерінің жақсылық шарапатының барлығын Алла Тағала осы шаңыраққа үйіп төгіп бере берсін. Дастарханымыз берекелі болсын, өміріміз берекелі болсын. Бізге ынтызар көңілімен аппақ дастархан жайып отырған осынау шаңырақтағы ардақты Ерлан ағамызға, ағамыз, жеңгемізге жеңгеміз. Алла Тағала бүкіл Алланың қуат, шапағат, нұрын, бақытын нәсіп етсін. Бала шағаларын өсіріп өндіріп, ел мен жұрттың мақтанышы болсын. Жақсы күндеріміз, қуатты күндеріміз, шуақты күндеріміз көп болсын. Мынау үй туған екен. Жоқ, мынандай сөз ол. Иә, сосын мына жерде қалай екен, мына бұлар не істеп не сатады екен? Медет, сен маған балам сияқтысың. Сен менің балам. Мәке, әкелсеңші, мен жұмсақ қой мен әкеңіз не. Бұрыла берісте бір созақтың брендовый пирожки сатады екен. Жедіңіздер ме? О, Серікзаттың бір қанатты сөзі пайда болды. Сөйтсе, о Мама, Димаш есіңізде ма? Димаш, Димаш Құдайберген есіңізде жоқ па? Әлемге, әлемдік деңгейдегі әнші. Соның әке шешесі ғой Қанат пен Света. А, Димаштың. Сол әлемге аттарың шықсын деп жатқаныңыз, сол дұғаларыңыздың қабыл болғаны ғой. Қалайсыз? Это счастье. Рахмет. Саған. Серікзат, кіретін болдыңдар қайтадан. Қайда қалатын болып қой қой. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Бұл сұрақтан Мөлдір. Саламатсыз аға. Сендердің алдарыңда кетті біраз адамдар. Мен айтсам табылады. О, Жолдан. Ал осы Тассыдан келе жатыр ғой бәрі, Тассыдан. Тойдан келе жатыр. Алла күш қуат берсін. Көрген ғой. Тастысызбен жас деген ғой. Сіздің батаңызды алайық деп келдік қой. Тастыңыз баурап. Қолым тоңып Тоңып қалыпты қалыпты дейді. ғой дейді. Төреғали сөйтіп салқын жүрек Апа, Сұлухан апаның немересі Сұлухан Зарина. апаның немересі Зарина. Марат. Марат Мараттың Омар. қызы. Марат Омаровтың қызы ғой. Сұлухан апаның Сұлухан немересі. апаның немересі. Қайрат Нұртас апа десең. Сұлухан апаның немересі. Зарина. Марат Омар. Мараттың мамасы ғой. Қаяқтан келесіңдер, кімсіңдер? Тассының тойынан келе жатыр ғой, Тассының тойынан. Мама, батаңызды беріп жіберіңіз. Бәрі Тойдан балапандарыңызға. келе жатырмыз. Тойдан келе Тойдан келе жатыр, бата беріп жіберіңіз. Сіздің батаңызды алайын деп келді. Сіздің батаңызды алайын деп келді. Қараңыздар, бір, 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 екі, үш. Бір, бір, екі, үш. Аллергия болған ба, мынау қасы жердің ғой. Беті қызарып қалыпты. Рахмет, жігіттер. Батасы қабыл болсын ағамыздың. Жүрген қалай жақсы. Түсіріп отырады екен. Әмин. Бата. Әмин. Әмин. Қайда жүрсіңдер, жүздерің жарқын болсын. Әмин. Әмин. Алланың берген жасын жасаңдар. Мен құсап қазір айтқанды қазір ұмытып қалатын болмай, ұмытпайтын болыңдар. Әмин. Кешегі жүзігіңіз қайда? Кешегі жүзігіңіз қайда деймін да. Білмеймін ғой соны. Бір уақыт пайда болды. Дендерің сау болсын, қайда жүрсеңдер, жүздерің жарқын болсын. Атақтарың жер жарып, атақты болып жүре беріңдер. Аманшылық болсын. Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба, мама? Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба? Жатамын. Аха. Апа, бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Кеше келген қонақтар ғой. Бүгін қалайсыз дейді, жақсысыз ба дейді. Жақсымын. Аман болыңыз. Өткенде қажылықтан бүкіл әңгімелер естіп ғой. Ана Сәкен ағамыздың үйіне келдік. Созақтағы. Иә. Анамызға сәлем берейік деп. Иә. Бісміллә. Сестра. Біреу қайын сіңлі, біреу туған сіңлі. Қайын сіңлі, туған сіңлі. Мен енді қалай да еркелеймін енді. Қыдырдасын, көктен келсін, кемтік толсын, төрт тілелерінің жақсылық шарапатының барлығын Алла тағала осы шаңыраққа үйіп төгіп бере берсін. Дастарханымыз берекелі болсын, өміріміз берекелі болсын. Бізге ынтызар көңілімен аппақ дастархан жайып отырған осынау шаңырақтағы ардақты Ерлан ағамызға, ағамыз, жеңгемізге жеңгеміз. Алла тағала бүкіл Алланың қуат, шапағат, нұрын, бақытын нәсіп етсін. Бала шағаларын өсіріп өндіріп, ел мен жұрттың мақтанышы болсын. Жақсы күндеріміз, қуатты күндеріміз, шуақты күндеріміз көп болсын. Алла. Мынау үй туған екен. Жоқ, мынандай сөз ол. Иә, сосын мына жерде қалай екен, мына бұлар не істеп, не сатады екен? Сен маған балам сияқтысың. Сен менің балам. Мәке, әкелсеңші, бір жұмсақ қой мен әкеңіз не. Бұрыла берісте бір Созақтың брендовый пирожки сатады екен. Жедіңіздер ме? О, Серікзаттың бір қанатты сөзі пайда болды. Сөйтсе, о Қараңыздар, бір, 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 екі, үш. Бір, бір, екі, үш. Аллергия болған ба, мынау қасы жердің ғой, қызарып қатты, иә. Рахмет, жігіттер. Батасы қабыл болсын ағамыздың. Жүрген қалай жақсы. Түсіріп отырады екен. Әмин. Бата. Әмин. Әмин. Қайда жүрсің бе, жүздерің жарқын болсын. Әмин, әмин. Алланың берген жасын жасаңдар. Мен құсап қазір айтқанды қазір ұмытып қалатын болмай, ұмытпайтын болыңдар. Кешегі жүзігіңіз қайда? Кешегі жүзігіңіз қайда деймін да. Білмеймін ғой соны. Бір уақыт пайда болды. Дендерің сау болсын, қайда жүрсің бе, жүздерің жарқын болсын. Атақтарың жер жарып, атақты болып жүре беріңдер. Аманшылық болсын. Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба, мама? Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба? Жатамын. Аха. Апа, бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Кеше келген қонақтар ғой. Бүгін қалайсыз дейді, жақсысыз ба дейді. Жақсымын. Аман болыңыз. Өткенде қажылықтан бүкіл әңгімелер естіп ана. Тасының асты мұнай. Миллион коммунист. Асты уран, үсті уран деген. Мына айтып сонымен бастадым ғой. Аралас. Екінші сөзім мынау. Мына Қайсыңыз? Үлкендеріңіз. Бұл әкім адам ғой. Сөзі жоқ қой әкім. Ерлан ағаның баласы. Жаңа кеше үйде жүрген. Әліптен кетті. Жүріп көрген сияқтысыздар, иә? Көрген сияқтымыз. Бір уақыт пайда болды. Дендерің сау болсын, қайда жүрсің бе, жүздерің жарқын болсын. Атақтарың жер жарып, атақты болып жүре беріңдер. Аманшылық болсын. Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба, мама? Шай ішесіз ба, ұйықтайсыз ба? Жатамын. Аха. Апа, бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Бүгін қалайсыз, жақсысыз ба? Кеше келген қонақтар ғой. Бүгін қалайсыз дейді, жақсысыз ба дейді. Жақсымын. Аман болыңыз. Туған көрілетін бір Айнұр кәл. Көп жаса, айналайын, көп жаса. Ей, жоқ, тап-таза екен, что-то топырақ жоқ десең. Тап-таза болып келеді. Азыр арасында пауза. Кеттім міне. Жақсы. Қимаймын, қимаймын, дүниеге сенсіз сыймаймын, әнімді саған сыйлаймын. Дүниеге сенсіз сыймаймын, әнімді саған сыйлаймын. Созақтан сәлем. Е, сол жақтан сәлем. Сәнімдесің. Жетсін демей тұрған сияқты өтіріш. Айтып отырмын, мына цокольде тапчанда ұйықтап кетіңдер десем, тыңдамай жатыр ғой. Блин, көресің, осы сильный екен, маған берсеші десең. Мә, мә, чу я. Сен мен осыған қосып алып барады едім осы. Ал бүгін Сәкеннің шаңырағындамыз. Осы үлкен отбасынан дәм таттық. Алла разы болсын. Тек қана, иә, келсек, жақсылыққа келейік, тойға келейік. Осы үйдегі ақ жаулық желбіреп, жүрегі елжіреп, қаншама ұрпақтың анасы болып отқан анамызға Алла күш қуат беріп, ұзақ өмір сүруді нәсіп етсін. Әмин.